агрокәсіп кешенінің өнімділігі мен ресурстарды пайдалану тиімділігін айтарлықтай арттыруға жет. Бұл сала енді жоғары технологиялық салалардың біріне айналуға тиіс. Қазақстанда заманауи жетістіктерді қолдана отырып 5 жылда агроөнеркәсіптік кешеннің өнімділігін 2,5 есе арттыру мақсаты қойылып отыр. Күні кеше елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ғаламдық үдерістерді дамытудың 5-1 мегатрендін атап көрсетті. Сарапшылар мемлекет басшысы ұсынған мегатренд болашақта ел экономикасын жаңа деңгейге көтеруге жол ашады деген пікір білдірді. Ауыл шаруашылығын кейбір жерлерден артта қалғандығын біз көріп отырмыз. Оның структурасын, құрылымын өзгертіп, қазір бірлестік жасап, оның баяғы кооператив деген сияқты, басқа организациялардың, ұйымдардың бәрін біріктіріп, олардың өзінің жеке ұйымдарын құрып, олар өз беттерінше шешім қабылдап, өз жұмыстарын өздері шешіп, алға апаруды көздеп отыр. Оларға қай уақытта болмасын, товарларын сатуға, олардың жоғарғы качествосын, сапаларын жоғарылатуға біздің ғалымдар көптеген нәрсені проектілерін жасап, соны арманға қарай кіргізуге жағдай жасалынып жатыр. Ол болады деген сөз.